Дәл мен отырған жерге мен кімді шақырады екенмін? Мен қазір үлкен қошеметті естігім келіп тұр, қымбатты көрермен. Өйткені ұжым болып, ел болып, қатысушылар болып, Gold Band болып, барлығымыз осы қатысушыға үміткер келсінші деп дұға еттік. Дұғамыз қабыл болған сияқты. Асқар аға, келіңіз. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Танысайық. Есімім Ақерке болады. Ақерке. Жасым 26-да. Алматы облысы Балқаш ауданы тумасымын. Сіз де Балқаштансыз ғой деймін, иә, Асқар? Иә, мен жерлесім болады. Қай жерінен?